Саламатсыңар, урматтуу студенттер. Бүгүнкү дарс сабагыбыздын такырыбы массивдер. Жоспар боюнча караштырылган сурактар, коллекциялар, тизимдер, итераторлор. Коллекциялар менен жумуш иштөө үчүн Java әзірлөөчүлөр арнайы collection framework курду. Сонун бардык collection framework жүйөсүн 3 компонентке бөлүүгө болот. Жыйнактардын бир нече түрүнө арналган негизги интерфейстер жыйынтыгы, ар түрлүү тутунуучулук сипаттамалары бар негизги интерфейстерди ишке ашырууга арналган класстар жыйынтыгы, коллекциялар менен жумуш иштөөгө арналган алгоритмдер жыйынтыгы. Java Util Collection кез келген коллекциянын негизги адистерин сипаттайтын негизги интерфейс. Яны эгер кандай да бир класс коллекция деп мәлімдесе, онда ол осы интерфейсте сипатталған әдістерді қолдануы керек. Java Util List тізім болып табылатын коллекциялық операцияларға арналған интерфейс. Тізімде келесі маңызды белгілер бар. Тізім бірдей элементтерді қамтуы мүмкін. Тізімдегі элементтер олар орналастырған екпен сақталады. Ондағы элементтердің өздігінен қозғалуы мүмкін. Мысалы, элементті белгілі бір позицияға қоса аласыз, содан кейін басқа элементтерге ауысу мүмкіндігі бар. Кез келген элементке оның тізімдегі реттік номер, индекс арқылы қол жеткізуге болады. Яғни егер коллекцияның осындай қасиеттері қажет болса, Java Util List интерфейсін жүзеге асыратын класты таңдау керек. Java Util Set жиындарды сақтауға арналған интерфейс, яғни бастапқыдан тізімдерден айырмашылығы, бұл интерфейс бірдей элементтерге ие бола алмайды және жиынтықта элементтерді сақтау тәртібі элементті қосу, жою, өзгерту кезінде өзгеруі мүмкін. Мұндай коллекцияның не үшін қажет екені туралы сұрақ туындауы мүмкін. Бұл кейбір элементтер тобынан ерекше элементтер жиынтығын жасаған кезде ыңғайланды. Java Util Sorted Set бұл алдыңғы интерфейстен мұраланады және оның қосымша функционалдығы жиынның ішіндегі элементтерді автоматты түрде қойып. Java Util Query интерфейс коллекциямен кезек ретінде жұмыс істеуді ұсынады. Яғни коллекцияда элементтерді бір ұшына қосу әдісі және элементті екінші жағынан алу әдісі бар. Яғни FIFO принципіне сәйкес нақты кезек. Егер сіз бірінші болып келсеңіз, онда сіз бірінші болып кетесіз. Java Util Map деректерді мәндер тізім ретінде емес, кілт мәні жұбы ретінде сақтайтын өте ыңғайлы дизайн. Бұл өте танымал форма, онда сіз кілт жинағындағы мәнге қол жеткізе аласыз. Мысалы, пайдаланушы сайттағы деректеріне қол жетімдік логин бойынша жүзеге асырылуы мүмкін. Деректердің өзі көп болуы мүмкін, бірақ іздеу үшін сіз өте қысқа жолды кілтті пайдалана аласыз. Java-да коллекциялар кеңінен қолданылады. Массивтермен салыстырғанда бірқатар маңызды қосымша операцияларды қолдайтын динамикалық өзгеретін ұзындығы бар ақылды массивтер болып табылады. Жинақтар иерархиясының негізі Java Util Abstract Collection классы болып табылады. Жалпы алғанда коллекция классы Abstract Collection ұрпағы болуы міндетті емес. Ол коллекция интерфейсі жүзеге асыратын кез келген класс бола алады. Жалпы жағдайда коллекция элементтеріне индекс бойынша қол жеткізу мүмкін емес. Өйткені барлық коллекциялар элементтерді индексеуді қолдамайды. Бұл функция арнайы объект итератор көмегімен жүзеге асырылады. Әр коллекцияның өз итераторы бар, ол онымен жұмыс істей алады. Сонда итератор келесі деңгейлер. Итератор, итер теңдік белгісі коллекшн нүкте итератор. Итераторлар келесі үш әдіс бар. Boolean has next жинақта келесі нысаны бар жоқ туралы ақпарат береді. Object next топтаманың келесі нысанына сілтеме қайтарады. Boot remove ағымдағы нысанды коллекцияны алып тастайды. Яғни коллекцияның негізгі әдістері мындай таблица түрінде келтірілген. Біріншісінде әдіс атауы, екіншісінде сипаттамасы. Boolean add нысанды жинаққа қосу, жинақ сәтті қосылған өзгерген жағдайда true қайтарады. Топтама сәйкес келмейтін немесе басқа белгілері сәйкес келмейтін элементтерді қосуға мүмкіндік бермеуі мүмкін. Boolean add all жинаққа басқа коллекцияның барлық нысандарын қосу,
ол сәт қосылған жағдайда true қайтарады, яғни егер кем дегенде бір элемент қосылады. Void clear жинақты тазарту, жинаққа кіретін барлық нысандарға сілтемелерді жою. Бұл жағдайда бағдарламаның басқа элементтеріне сілтемелер бар нысандар жадыдан жойылмайды. Volume contains егер object саны болса true қайтарады. Тексеру object equal сәтісін кезек-кезек шақыру арқылы жүзеге асырылады. Volume contains all егер коллекцияда C топтамасының барлық элементтері болса true қайтарады. Boolean is empty. Егер жинақ бос болса, яғни ешқандай элемент болмаса, true қайтарады. Итераторға сілтемені қайтарады. Коллекция элементтеріне кезек-кезек қол жеткізуге мүмкіндік беретін сәт. Бір коллекция үшін итератор объектілерінің еркін саны, соның ішінде әртүрлі болуы мүмкін. Жұмыс барысында олар коллекцияның әртүрлі элементтерін көрсете алады. Жасалғаннан кейін итератор әрқашан коллекцияның басталуын көрсетеді. Оның әдісін шақыру next коллекциясының бастапқы элементіне сілтеме береді. Boolean remove object алғашқы кездесуін коллекцияны жояды. Іздеу және жою итератордың көмегімен жүзеге асырылады. Егер жою сәтті болса, яғни жинақ өзгерістерін қайтарады. Boolean remove all егер жою сәтті болса, яғни коллекция өзгерістерін қайтарады. Boolean retain all коллекция жинағына кіретін элементтерді қалдырады. Int size жинақтағы элементтер санын қайтарады. Object to array жинақтағы объектілер сілтемелер жиынын қайтарады, яғни коллекцияны массивке айналдыру. T to array B жинақтағы элементтерді түрлендіру нәтижесінде алынған T типті элементтер массивін қайтарады, яғни коллекцияны массивке айналдырады. Егер коллекция элементтерінің саны А массивінің өлшемінен аспаса, деректерді орналастыру массивке бөлінген қолданыстағы жады ұяшықтарда жүргізіледі. Егер N-нен асса, жад динамикалық түрде жаңа ұяшықтар жиынтығын жасайды және толтырады және олардың саны коллекция элементтерінің санына тең болады. Содан кейін айналасы жаңа ұяшықтар жиынтығына сілтеме жасай бастайды. String to string әдіс қайта анықталған, ол коллекция элементтерінің тізімі бар жолды қайтарады. Жинақтардың ең көп таралған нұсқалары тізімдер. Олар массивтерге ұқсас, бірақ массивтерден ерекшеленеді. Өйткені тізімдерде негізгі операциялар элементтерді қосу және жою болып табылады. Ал массивтердегі элементтер индекс бойынша қол жеткізу мүмкін емес. List класында жинақтау әдістері сонымен қатар бірқатар қосымша әдістер бар. ListGet E индексі бойынша тізімнің элементіне сілтеме алу. ListIndex of тізімінде Object элементінің индексін алу. Егер нысан табылмаса, бірді қайтарады. List итератор. List итератор типінің итераторларымен салыстырғанда қосымша әдістері бар. List итератор типінің итераторына сілтеме алу. Келесі List итератор и итераторды и индексі бар элементке орналастырумен бірдей. Оларды басқа List классында көптеген басқа пайдалы әдістер бар. Топтамалармен жұмыс істеу үшін бірқатар пайдалы әдістер collection классында бар. Collection адеті ол C жинағына E1 мен E2 элементтерінің еркін санын қосу. Collection frequency object элементінің пайда болу санын C жинағына қайтарады. Collection reverse тізіміндегі элементтердің ретін өзгертеді. Collection sort тізімді элементтерді өсу ретімен сұрыптайды. Салыстыру E1 әдісін шақырады. Олардың басқа collection классында көптеген басқа да пайдалы әдістер бар. Array классында array as list әдісі бар. Бұл жағдайда массив те тізімде бір элементтерден тұрады және тізім элементінің өзгеру массив элементінің өзгеруіне әкеледі және керісінше. Сонымен бүгінгі дәріс сабағымыз аяқталды. Бүгінгі дәріс сабағымызды қарастырған сұрақта коллекциялар, тізімдер және итераторлар. Назарларыңызға рахмет.